Ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, азбай тұғын адамның асылдығы. Қазір мен ұстаздық қызмет етіп жүрген мектебім менің жүрегімнен ойып тұрып орын алды. Өйткені мен бұл мектепте үздіксіз 25 жыл бойы оқушыларды білім нәрімен сусындатып келемін. Бұл мектептің оқушылары менің армандарымның жүзеге асуына өз үлестерін қосты. Қиындығы мен қызығы мол осы мамандықты бала күнімнен армандадым. Адам баласына көмектесу игілікті істердің бастамасы деп білемін. Бала жүрегі кішкентай күй сандық. Сол сандықтың кілтін тапсаң ғана ашылады. Мұғалімнің қолында әр кезде сол кілт тұру керек, деп Мұхтар Шаханов ағамыз айтқандай, әр баланың жүрегіне жол табу, бала бойындағы дарынды ашу мұғалімнің ең басты міндеті деп ойлаймын. Менің мамандығым әлемдегі ең қажет мамандықтардың бірі. Сондықтан да мен мамандығымды мақтан тұтамын. Менің мектебім, менің жүрегімдегі мектеп.